Солтүстік Қазақстан облыстық өнер мұражайында ерекше көрме өтті. Ерекшелігі сол, мұнда үй жануарлары қабырғаларға, терезелер мен орындықтарға жайғасқан. Бұлардың барлығы қағаз, былғары, темір, матадан жасалған бұйымдар. Мысықсыз өмір қызықсыз көрмесіне қылғалам шеберлер мен фотографтардың суреттері де қойылған. Шараға осы тақырыптағы туындыларын жергілікті қолөнершілермен қоса ресейліктер де жіберіпті. Жұрт сұлқ назарына солардың 500 ғана ұсынылды. Мұнда мысықтардың түрлі бейнелерін байқауға болады. Авторлардың ең жасы 5 жаста болса, үлкені 75-те. Котов здесь можно увидеть различных. Мұнда мейірімді, ренжігіш және қиялдан туған мысықтарды кездестіруге болады. Көбі көңілді. Сондықтан көрмеге келушілер өздеріне мол әсер алары анық.